Тамыр телеарнасындағы достарымызды мерейтоймен құттықтаймыз. Балапан балалар телеарнасының атынан шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті Тамыр балалар телеарнасының ұжымы, Қазақстандық Балапан балалар телеарнасының атынан сіздерді 30 жылдық мерейлі тойларыңызбен құттықтаймын. Сіздер қазір орда бұзар 30-дағы жас жігіттің жасына толып отырсыздар. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Бүкіл көрермендердің ішінде баланың көңілін табу өте қиын. Алайда осы жұмыста сіздерге еңбектеріңізге жеміс және шығармашылық табыстарыңыз мол болып, кішкентай көрермендердің көңілінен шыға берулеріңізге тілектестік білдіремін. Құрметті Тамыр телеарнасы, сіздерді мерейтойларыңызбен құттықтаймын. Осындай кішкентай көрермендеріңізге керемет те қызықты әртүрлі жанрлардағы жобаларды ұсына беріңіздер. Тамыры тереңге жайылған, терең тарихы бар керемет телеарнаға айналыңыздар. Көрермендер сүйіп көретін жобаларыңыз көп болсын. Құрметті бауырлас Тамыр телеарнасының ұжымы және көрермендері, бауырлас қазақ еліндегі Балапан балалар телеарнасының атынан бүгінгі сіздердің мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз және туыстық, бауырлық сәлем жолдаймыз. Қазақстанда болсақ та, дәл біз секілді кішкентай балаларға тәлім тәрбие беріп, олардың келешегі үшін қызмет етіп жүрген башқұрт әріптестеріміздің жұмысын, әрбір жеңісін үнемі қадағалап, сүйсініп отырамыз. Сондықтан сіздерге алда да шығармашылық табыс тілейміз. Башқұрт халқының жарқын келешегін жасайтын жақсы, білімді, сапалы буын тәрбиелеп шығаруға шын жүректен тілекшіміз.